Сырым ауданында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Нұрлан Бекжановтың жүлдесіне арналған еркін күрестен ашық турнир өтті. Турнирге жергілікті спортшылармен бірге Ақтөбе Атырау облысының жас палуандары қатысты. Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген спорт шебері Нұрлан Бекжанов Сырым ауданы Бұлдырта ауылынан түлеп ұшқан. 2002 жылы Астана қаласындағы спорт мектебіне қабылданған. Нұрлан Бекжан осыдан 2 жыл бұрын еркін күрестен Будапештте өткен әлем чемпионатының финалына дейін жетіп, қазақ палуандары арасында тұңғыш рет күміс жүлдегер атанды. Таиланд астанасы Бангкок қаласында өткен Азия біріншілігінде күміс медальді еншіледі. Палуанның туған жерінде өткен жарысқа 10-14 жас аралығындағы 134 ұл-қыз қатысты. Бозкілемде өткен барлық белдесу тартысты әрі тартымды өрбіді. Екі күнге созылған турнир қорытындысында барлық салмақ дәрежесіндегі мықтылар анықталды. Сондай-ақ түрлі аталым бойынша үздіктер марапатталды. Сырым балалар спорт мектебінің жанынан ашылған филиал болды еркін күрес. Соған Нұрлан да сол группа қалған болатынды. 95-тен бастап Нұрлан өзінің еркін күреске деген әуелі сүйіспеншілік пайда болғанда күреске деген берді келе жайлап жарыстарға шығарып үлкен нәтижелерге көрсете бастады. Жақсы жетістікке жетті. 2002 жылы сол Астананың спорт мектебіне барып конкурстан өтіп, сол 45 баланың ішінен сол 3-ші бала өтіп Нұрлан өтіп, сонда 4 бала қалды сонда. Бұл жарыстың өткізу мақсаты мына өсіп келе жатқан жас спортшылар Нұрлан ағасына еліктеп жаңа әлемдік додаларда Қазақстан туын желбіретіп жүрсе екен деген ойдамыз.